Assalamu alaikum, kurmetti körermendер. Birinci Karaganda arnasının efirinde jañalıktar kızmeti, studiyada Arman Kenjebek. Bugünkü künnin bastı jañalıktarı tömendegidey. Karagandıda 10 şaqtı mektepte bu yıl alğaşkı qoñrau sıñğırı soğulmauı mümkün. Sebebi bilim oşaqtarın kürdeli jöndeuden ötküzüge qarjı joq körinedi. Meselenin mänjayın tilşimiz bilip qaytty. Qalamızdıñ tırğınına qaraqışlıq şabuul jasaldı. Şabuul jasağan qaskünem gaz balonun qoldanu arqılı mol qarajatty qoldı qılğısı kelgen. Karagandıdagı kant tapşılığı tırgındarda abigerge saluda. Bir kelisi 244 tengege jetken atalmış önümge halıktın sıranısı kün sanap artıp otur. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыдағы мектептердің 10-ға жуығы жаңа оқу жылына дайын болмауы мүмкін. Өйткені жергілікті білім бөліміндегілер күрделі жөндеуден өткізуге ақшамыз жоқ дейді. Сондықтан тек шатырды ғана қалыпқа келтіруге мәжбүр екен. Оның өзінде жөндеуге білек түріп кіріскен мердігерлер жөндеуді жарты жолдан тастап кетіп жатыр. 1980 жылдар ашылған бұл мектептің 914 оқушысы бір жарым айдан кейін басталатын жаңа оқу жылында апатты ғимаратта білім алуы мүмкін. Өйткені шіріп біткен шатырды жөндейміз деген құрылыс компаниясы істі аяқсыз қалдырған. Кесірінен ата-аналар жаңбыр жауса су сорғалап тұратын төбе ақыры оқушылардың үстіне құлай ма деп алаңдаулы. Оқу жылына дейін басталуға дейін үлгеремін білмеймін ба? 40 күн. Білім ошағының шатырынан бөлек мұндағы 5 сыныпта жөндеуді қажет етеді. Өйткені 1,5 миллион теңгеге келісіп, жұмысты мерзімнен кешігіп бастаған мердігерлер төбені қопарып тастап кеткен. Ал соңғы 2 ай бойы толассыз жауған жаңбырдың кесірінен өзге бөлмелердің қабырғаларынан ылғал көріне бастады. Білім бөліміндегілер болса, жұмысты 3 аптаға жеткізбей аяқтаймыз дегенге сендіреді. Тіпті 900 шаршы метр көлеміндегі шатырды жөндейтін жаңа мердігерлерді де тауып қойдық дейді. Келісім шартқа отырды. Оның аты Креатив Строй деген. Ол да 1 миллион 700 мыңға бағасын қойған кезінде, бірақ анау 1 миллион 500 мыңға келген ол ұтып алған. Енді анау кеткеннен кейін екінші орында жаңағы мына Креатив Строй. Қазіргі кезде келісім шартқа қол қойылды. Bugün ertem jumıs bastaladı. 3 apta, 4 apta ma sonday bir vaqt ketedi. Шенеуніктер жұмысты шала жүргізіп 5 бөлмеге зиянын келтірген мердігерден шығынды сот арқылы өндіріп қана қоймай, 3 жыл жөндеуге араласа алмайтындай жасаймыз дейді. Ал Қарағанды бойынша апатты күйдегі мектептің саны 10-ға жетеді екен. Бірақ атқамінерлер қаражаттың жоқтығынан олардың тек шатырларын ғана жөнделеді дейді. Рамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртай, Александр Цирекидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға Гапеев көшесінде орналасқан үйлердің бірінде қарақшылық шабуыл орын алды. Айлық жалақысын алып үйге қайтып келе жатқан тұрғынға белгісіз азамат бас салып, көзіне газ балонын шашқан. Ойындағысын асыра алмаған соң қашып кеткен. Алайда улы газдың салдарынан жәбірленуші ғана емес, үйдің басқа да тұрғындары зардап шеккен. Толығырақ келесі бейнематериалда. 50 жастағы Гүлмира Менжанова сол күнді көпке дейін ұмытпайды. Коммерциямен айналысатын ол осы жағдайға жұмыстан қайтып келе жатқанда тап болды. Сөмкесінің ішінде жұмыскерлерінің жалақысы, соңынан біреудің келе жатқанын есікті ашқан кезде ғана сезді. Жолдасының айтуынша, ұрылар кәсіпкер әйелді бірнеше күн бойы аңдыған. Мені есікті ашқанын білемін мен анау домофонды. Одан кейін біраздан кейін кірді де нені басты звонок. Содан мен ашсам есік ашылмайды, аназада қайтсам дейтін істейді. Қақпалтын етіп жөтеліп отырды. Сосын мен түсінбей ескі теріп, кіріп кіп дүйгі жүгіріп. Дем аламайды. Дем өте қиын болып та нашар. Содан үсті басымда не аңдай, мен жерінде қызыл бірді мен өлі қолым қамбы деп. Үсті басы қан емес, бұрышты газ балоны болып шықты. Шашылған газдан үйдің басқа да тұрғындары тұншыға бастады. Улы иіс 9-шы қабатқа дейін жеткен. Бірі танып құлап жатса, екіншісі құсты. Кейін олардың барлығы медициналық көмек алды. Зардап шеккендердің біреуі токсикология бөлімінде жатыр. Мы вовремя вышли, потому что, может, он здоровый. Біз уақытында шықтық, оны көре салысымен балконнан айғайлай бастадым. Ол өте денелі, газ шашылған соң бәріміз тұра қаштық та далада құлап жаттық. Мен немеремді алып ойланбастан далаға шықтым. Газдың иісі өте ауыр болды. Немерем құсып, оны жедел жәрдеммен емханаға әкетті. Танып құлаған қыз болса, есін білмегеннен бе далаға емес үстіге қарай жүгірді. Есік жабық болды, тұншықтым, жөтел басталды. Қатты қорықтым.
Бине бақылау камераларының бірі ұрылар мінген көлікті таспаға жазып үлгерген. Алайда қылмыстық әрекет алдын ала ойластырылғандықтан қарақшылар көлігінің мемлекеттік тіркеу нөмірі жоқ болып шықты. Облыстық ішкі істер департаментінің өкілдері қазіргі кезде сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатқандығын айтады. Қарағанды облысы бойынша алғашқы жарты жылдықта 1,1 миллиард теңге бюджет қаржысы игерілмеген. Оның басым бөлігі құрылыс саласына қатысты болып отыр. Дәлірек айтқанда, Қарағанды қаласында Нұрлы жол бағдарламасы аясында балабақша салу үшін және жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша дәрігерлік амбулатория құрылысына бөлінген 254 миллион теңгеден астам қаржы жаратылмаған. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында айтылды. Нұрмұхамбет Әбдібеков басқарма басшылары мен әкімдердің есебін тыңдаған соң, бөлінген ақшаның толық игерілуін қамтамасыз етуді жүктеді. Қарағанды облысы бірінші жарты жылдықта бюджет қаржысын игеру көрсеткіші бойынша республикада 16 облыстың ішінде 9-шы орында тұр. Қазына қаржысын жоспар бойынша іске жаратпаған аудандар мен шаһарлардың қатарының көш басында Сәтбаев, Жезқазған қалалары мен Бұқар Жырау ауданы тұр. Билік басындағылар облыс әкімінен бюджет қаржысын баяу игеріп жатқандықтары үшін сөз естіді. Сендер әлі бір құрылыспен жүрсіңдер, бар айтатын сылтауларың мемлекеттік сатып алулар кеш жарияланды дейсіңдер. Бұл мәселеден шығар жол қашанда бар ғой, өздерің сол мәселені туындатасыңдар да кейін басшылығып отырасыңдар, бұларың жарамайды. Ең көп игерілмей қалған қаржы құрылыс саласына қатысты болғандықтан бұл сауал облыстық құрылыс басқармасында айналып өтпеді. Сала басшысының орынбасары Жан Мырзағалиев аймақ басшысына шілде айының соңына дейін 16 амбулатория құрылысы толығымен аяқталып пайдалануға берілетін болады деп уәде берді. Ал қалған 11 құрылыстың жұмысы тамыз айында бітеді. Аталмыш мердігерлер өздерінің дайындық актілерін жасады. Қазір біз оларды тексеріп жатырмыз. Кезең бойынша жүзеге асыратын боламыз. Барлық аудан қала әкімдіктері жеке кірістері бойынша жоспарды орындаған, ал шығыс жоспары 99% жүзеге асырылыпты. Алайда облыстар арасындағы рейтингте бюджет қаржысын игеру көрсеткіші бойынша 9-шы орынға тұрақтапты. Осы жылдың маусым айында салалық министрлік қызметкерлері мен республикалық бюджетте мақсатты трансферттерді маусым айынан 1,6 миллиард теңге көлемінде қаржының игерілуін алдағы айларға жылжыту бойынша жұмыстар жүргізді. Нұрмұхамбет Әбдібеков басқарма басшылары мен әкімдердің есебін тыңдаған соң, бөлінген ақшаның толықтай игерілуін, әсіресе республикалық бюджеттен бөлінетін қаражаттың мақсатты трансферттерге жұмсалуын қамтамасыз етуді жүктеді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Александр Церекетзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда тұрақты қордан 100 тонна қант саудаға шығарылды. Қазір әлеуметтік павильондарда бір келісі 244 теңгеден сатылуда. Қала бойынша 23 әлеуметтік сату нүктелері мен 49 сауда орындарына қант жеткізілді. Осылайша шенеуніктер тұрғындарға шекер үшін қызыл кеңірдек болмауға кеңес берді. Айтуларынша, сәл ғана күтсе, аймаққа қант тонналап жеткізілмек. Бір жетіден бергі тапшылықты олар тәтті өнімнің өңірге уақытылы жеткізілмеуімен түсіндірді. Соңғы күндері тұрғындар арасында қаладағы қант тапшылығы туралы жиі айтыла бастады. Әсіресе жеміс-жидек піскен уақытта тосап қайнатып аламын дегендер алаңдап отыр. Себебі бір адамға тек 2 келіден ғана шекер сатылуда. Қаладағы ірі сауда дүкендер желісінің бірнеше нүктесінде құмшекер тапшылығы бар. Еліміздің өзге өңірлерінен жеткізілетіндіктен көтерме саудадағы баға да өскен. Мұны тұрғындар да растап отыр. Мечта дүкенінде қант 260, басқа жерлерде одан да қымбат. Сондықтан біз осы дүкенге келдік, бірақ 2 килограмнан ғана береді. Ал бізге тым болмаса 4 килограмнан берсе дұрыс болар еді. Әр жерде жүгіре беру өзі біздің шамамыз келмейді. Соны бір ретке келтірсеңіздер екен.
Статистика мәліметтеріне жүгінер болсақ, орта есеппен алғанда Қарағанды қаласының тұрғындары күніне 20 тонна қант пайдаланады екен. Әлеуметтік павильондарға күніне 15 тонна қант бөлінуде. Алайда тұрғындар үшін бұл жеткіліксіз деңгейде болып отыр. Дегенмен қаладағы қант тапшылығы мәселесін шешіп қойдық деген басшылық өкілдері шекер бағасының да шарықтамайтынына кепілдік беруде. Қарағанды қаласында қант жеткізуге Аптовый поставщиктар бойынша бізде 5 аптовый поставщик бар, яғни біз сол поставщиктармен меморандумға қол қойған болатынбыз. Жаңағы қант өніміне 4%-дан жоғары бағаны көтермеу. И және де бізде жекелеген магазиндермен де сондай меморандум бар. Қанттың бағасы сол көлемде сақталатын болады. Әлеуметтік павильондар мен супермаркеттерде қант сатылымы бір адамға 2 келімен шектеліп отыр. Жауаптылардың сөзіне сенсек, жақын күндері қаланың барлық сауда нүктелерінде, базарларда қант тапшылығы мәселесі толығымен шешіледі. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Александр Церекедзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хафиз Махажанов атындағы клиникалық аурухана халықаралық саммитте аймақтық үздік клиника номинациясына ие болды. Еуропалық бизнес ассамблеясы және оның аймақтық әріптестері клиниканың ғылыми бизнесті өндірісті дамытқаны үшін жылда құттықтап отырады. Бұл жолғы семинарға әлемнің 37 елінен өкілдер қатысқан. Саммиттің жиыны Ұлыбританияның Оксфорд қаласында 5 жұлдызды қонақ үйде ұйымдастырылды. Онда Еуропа, Азия, Африка, Солтүстік Америка құрлықтарынан ғалымдар келді. Халықаралық байқауы әлемдегі бизнеспен түрлі саланы өркендетуге атсалысқан кәсіпорындар мен ғалымдар қатысады. Шара аясында жерлестеріміз Еуропалық ассамблеяның орденімен және дипломмен статуэткемен марапатталды. Мақажан клиникасы травматология, ортопедиялық мамандандырылған медициналық Қарағанды облыстық кәсіпорын болып саналады. Клиникада 7000-нан астам емделуші қаралады. Сондай-ақ тиісті жандарға қозғалмалы тірек құрылғылары орнатылып, стационарда күндіз-түні медициналық көмек көрсетіледі. Біз бұл шараға 2012 жылдан бері Денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен қатысып келе жатырмыз. Бұл байқауда Қазақстанның 3 клиникасы марапатталды. Екеуі Астанада, біреуі біз. Саммитте марапаттық шаралармен қатар бизнес тренинг өткізілді. Содан кейін экскурсиялық бағдарлама мен банкет ұйымдастырылып, инновациялық жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Александр Церекидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, жаздың жайдары күнімен қарағандылықтар қашан қауышады. Екі ай мерзіміндегі күңгір қатпай жауып тұрған жауын егін шөптің жақсы өсуіне ықпал жасаса, үздіксіз жауа берсе кері әсер етуі де мүмкін. Ауылдағы жұрт шөп шабуға шыға алмай отырса, қаладағы бақшасы барлар еккен жеміс жидек көкөністерінің өнім беретін уақытын кешігуіне алаңдаулы. Ал синоптиктер табиғи құбылысты әлі де жалғасады деп отыр. Евгений Иванов бақшасындағы көкөністерді ерекше ықыласпен баптап күтеді. Мұндағы әрбір өсімдікті ол өз қолымен еккен. Бір жағынан жауған жауын бақшасын суаруға кететін уақыт үнемдейді. Екіншіден барлық өсімдіктер суды көп қажет етпейді. Чтобы у нас все цвело. Қазір үнемі жауған жауын картоптың пісіп жетілуіне кедергі келтіруде. Басқа да өсімдіктер күн ысымағандықтан әлі де піспей жатыр. Мен бір шелек қияр ғана жинап алдым. Қазір жердің белгілі дәрежеде құрғақ болғаны тиімді өсімдіктер үшін. Шілде айы жаздың ең ыстық кезеңі. Көпшілік бұл уақыттарды жұмыстан босап, жағажайларда демалуға қалыптасқан. Күнделікті жауын шаруалардың мал азығын дайындап, шөп шабуға да кедергі келтіруде. Қарағандының автомобиль жолдары да, жүргіншілер жолдары да оңып тұрған жоқ. Қаламыздың лай батпағы елдің киіміне жабысып жүр. Ал күннің салқын болғаны денсаулығы нашар қан қысымы бар адамдарға қолайлы болып тұр. Ауа райға не істейсің? Ештеме істемейсіз. Табиғат жаратысы деуші ме? Не, июльде, конечно, загаралып, неткіміз келеді, енді амал жоқ, шыдайсың. Ауа райына қарсы не қандай қарсыласың? Ештеме. Жұмыс істеу керек, жұмыс жоқ. Күн сайын жаңбырдан шаршадым. А я при Шахтинске живу. Там одни ямы, воды, грязи. Там не очень комфортно по Пришахтинску ходить. Поэтому такая погода при Шахтинске не радует. А тут очень радует. Не знаю для кого как. Я очень довольна этой погодой. Потому что когда сильно жарко, у меня давление поднимается. Поэтому я все на это. Синоптиктердің айтуынша, Орта Азияда және Қазақстанда циклонды ылғалды ауа райы сақталуда. Шілдедегі мұндай жағдай 2012, 2013, 2014 жылдарда болған. Айдың аяғына қарай жауынның жаууы сирей бастайды.
Қазір бізде бұл циклон шілденің 23-не дейін сақталады. 24-нен бастап жауын азаяды. Біртіндеп құрғақ ауа райы қалыптасады. Көпшіліктің пікірінше ауа райы қанша жерден қолайсыздық тудырса да, адам баласы табиғаттың құбылысын өзгерте алмайды. Шаруалар бақшасы мен егін шөбін уақытында жинап үлгерсе, табиғаттың уақытша мінез көрсетуі ештеңе етпес дейді. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Александр Терекидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар аймағымыздағы кәсіпорындардың қоршаған ортаны ластау көрсеткішімен танысып бақылай алады. Ол үшін арнайы жасалған сайтқа кіріп, экологиялық картаны ашу керек. Бұл картада табиғатқа улы қалдықтарын шығарып жатқан еліміздің барлық өндіріс орындары көрсетілген. Бұл тізімде теміртаулық ArcelorMittal комбинаты мен Қарағанды құю зауыты да бар. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Аталмыш сайт жұмысының негізгі мақсаты еліміздегі заң талаптарын сақталуын қадағалау және жергілікті тұрғындарды аймақтың экологиялық жағдайымен таныстыру. Биылғы жылдан бастап табиғатқа зиян келтіруші өндірістік кәсіпорындарды қоршаған ортаға тараған зиянды қалдықтар туралы мәлімет беруге міндеттейтін заң жобасы күшіне енген болатын. Какие сбросы? Қарағандының кен игеру мен байыту кәсіпорындары ауаға зиянды қалдықтарын таратып жатқандығы жасырын емес. Енді кез келген тұрғын ғаламтор арқылы әр мекеменің табиғатқа қандай мөлшерде зиян келтіріп жатқандығын біле алады. Әзірге сайтта 2013 жылғы мәлімет қана бар. Алдағы уақытта 2014-2015 жылдың көрсеткіштерін енгізетін боламыз. Сайтта энергетика министрлігін ақпаратпен ерікті түрде қамтамасыз етіп отырған кәсіпорындар да белгіленген. Порталда жарияланған мәліметтер негізінен тұрғындарға арналған. Кез келген ғаламтор қолданушысы қай компанияның атмосфераға қандай зиянды қалдық түрлерін таратып жатқанын және бұл қалдықтардың қандай зияны бар екендігімен таныса алады. Чехия мемлекетінде бұл жүйенің жұмыс істеп жатқанына 12 жыл болды. Бізде де ең басында жобаны іске қосуда қиындықтар болды. Қазір сайт жұмысы жолға қойылған. Бұл жоба мемлекет ішіндегі кәсіпорындар салыстыруға және басқа мемлекеттердің көрсеткіштерімен салыстырмалы түрде қаралауға мүмкіндік береді. Біздің елімізде бұл жаңашылдық енді ғана қарқын алып келеді. Дегенмен жоба жетекшілері сайт халық арасына танымалдылыққа ие болатынына сенімді. Экологиялық картада Қарағанды облысының 2 бірдей ірі кәсіпорны көрсетілген. Теміртаулық ArcelorMittal комбинаты мен Қарағанды құю зауыты қоршаған ортаны ластаушы компаниялар тізіміне енген. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Александр Церекидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуларыңызға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.